527 есепте былай дейді. 1-де 24 тетік дайындауға 7,5 сағат жұмсалды. 1 тетік дайындауға қанша сағат уақыт керек? Жауапты минутпен беріңдер дейді. Енді барлығына 7,5 жұмсалса, 7,5-ді біз бөлеміз 24-ке. Сонда мына 7,5-ді бұрыс бөлшекке айналдырамыз. 5, 7,5-ді көбейтсем 35, 1-ді қоссам 36. Ал 24, мына бөлу көбейтуге ауысатта 24, ал мен бөлім ауысып түскен кезде 24-тен 1 болады. Енді бұл екеуі 12-ге қысқарса, мына жер 2 болады, мына жер 3 болады. Сонда тең болады. Бір тетікке 10-нан 3 сағат. Енді 10-нан 3 сағатты бізге айтып тұр, жауапты минутпен беріңдер дейді. 1 сағатта 60 минут бар ғой. Демек біз 10-нан 3-ті, мына жерде 13 деп жазып қойдым, 10-нан 3-ті айналдырғымыз келсе сағатқа 10-нан 3 көбейтілген 60 минут дейміз. 60 минут. Сонда 10 мен 60 қысқарып 6 болады. Сонда бұл бізде болады 18 минут. Сонда жауабы, мына жерге жауабы жазамыз. Бір тетікке 18 минут уақыт кетті. Бір тетікке 18 минут жұмсады. Бір тетікке 18 минут жұмсады.